Бейтаныс адамдарға рахметіңізді республикалық ақпараттық сайт арқылы жеткізе аласыз. Ізгі лебізіңізді кез келген адамға, атана, дәрігер, тағы басқа жандарға арнауға әбден болады. Я, күрделі уақытта біреуге шын жүректен ризашылық білдіруге шақыру бұл ізгі амал. Осы орайда жоба жетекшісі Адина Хамар бүгін Таңшолпанның төріне келіп отыр. Адина, қайырлы таң. Қайырлы таң. Енді ерекше жаңалығыңызбен келіп отырсыз. Жоба. Қалай аталады, және де қашаннан бері ол іске қосылды? Қайырлытан тағы да. Бұл жобаның атауы шын жүректен жобасы. Оның біздің Black and White Media компаниясы іске қосқан болатын. Оның жұмыс жасап жатқанына міне 2 ай болып қалды. Осы 2 ай ішінде 4000-нан аса қаралым жинады. 150-ден астам түрлі оқиға, хат, алғыс келіп жетті бізге. Енді не түрткі болды? Амантай Байжановтың полиция қызметкерінің оқиғасы есіңізде шығар. Әлеуметтік желіде көп тарап кетті. Қысты күні, боранды күні, әсіресе қазір біздің көремен оны ести сала, кәдімгідей еске салу әбден мүмкін. Екі километр бойы, екі шақырым бойы жүгіріп, машиналарға жол көрсеткені біздің команда мүшелеріне кәдімгідей әсер етіп, содан шабыттанып, біз осындай алғыс айтатын, рахмет айтатын, неге бізде алаң жоқ деп сондай бір... Содан шыққан идея болып тұр ғой, содан шыққан идея болды. Негізінде небәрі 5 күннің ішінде жүзеге асты. 5-ақ күннің ішінде мінекей? 5 күн түннің ішінде жүзеге асқан жоба болатын. Енді негізгі мақсаты ол, қазір біз шыны керек өте бір күрделі кезеңде өмір сүріп жатырмыз ғой. Қиын да ерекше кезеңде батауға болады пандемия кезеңі. Ой жердегі қысым, ой жердегі қазіргі бір жағдайлар адамдарға эмоционалдық тұрғыдан өзінің әсерін тигізіп жатыр. Оны біз енді жоқ дей алмаймыз шынымен де. Осындай кезеңде қазақ халқы, кең жүректі халық бір-біріне алғысын білдіріп, бірге болуға шақырып, рахметін білдірсе керемет емес пе? Сондықтан да сондай бір ниетіміз болды. Қазақстанда алғыс айту мәдениетін қалыптастырсақ деген. Сондықтан да енді осындай ниетіміз болды. Шынмен де өте ерекше, және де игі бастамайы кередік. Екі айы негізі? Наурыз, сәуір болды, үшінші ай келе жатыр. Сол уақыт аралығында 150-ден астам, сіз айттыңыз? 150-ден астам бізге хат келді. Қазірдің өзінде шын жүректен сайтына кіріп, жүректен.кз деп аталады. Сол мекенжай бойынша кіріп, өздерінің хаттарын қалдырса болады. Оқырмандарға, тіркелушілерге біз ешқандай қиын шарт қойған жоқ. Біз аты жөнін жазып, тақырыбын өзі таңдап, өзі жазып, ойлап тауып сол жерде. Сонымен қатар, кімге жазылған? Дәрігер болсын, ең алғашқы ұстазы болсын. Әсіресе кімдерге қалдырылады жаңа хаттар ізгілде біздер? Енді қазіргі жағдайларды ескеретін болсақ, қазіргі күні ол көбінесе дәрігерлерге қалдырылды хаттардың көп бөлігі. Одан кейін үштен бірі атана, бауыр, туған туыс, сол кісілерге қалдырылды, дос-жаран, бірге қызметтес болып жүрген жандарға. Одан кейін енді бір тағы ерекше атап өтетін ол волонтерлар. Еріктілер ғой, еріктілер. Содан кейін осы пандемия уақытында жеткізу қызметімен айналысқан адамдарға. Сол кісілерге көп қалдырылды. Мысал ретінде жаңа кідірісте айтып қалдыңыз, ерекше оқиғалар орын алады. Сондай оқиғалардың бір парасын айтып өтсеңіз. Мысалы енді дәрігерлердің ішінен осындай оқиғалар көп болды. Мысалы бір анасы қызының өмірін құтқарып қалған үшін дәрігерге алғыс айтты. Кәдімгідей бір емхананың дәрігерлерін тізіп шыққан. Сондай өте хаттар көп болды. Сонымен қатар бір қызық жайт, бір құрылшы, белгілі бір адамның үйін жөндеп кеткен, көмектесіп кеткен, бірақ ақысын алмаған екен. Қалай, өте қызық енді. Осыдан кейін мейірімділікке, жақсылыққа қалай сенбейміз. Әрине. Енді сіздердің жұмыстарыңызды дәл қазір біздің көрермен жіті танысу үшін сол жұмыстармен экранға зер салсақ. Әрине. Дайын видеоңыз бар екен. Көрейікші. Барлығы оны біледі. Алайда соны айтуды ұмытып кетіп жүреді. Алғыс қой ол сөз досымау, қуантар жанды жылатап, рахмет деп айтсаң баршаға, жіберер мұзды жібітіп. Жылы сөз айтып баршаға, адамнан алғыс алайық.
Қуаныш сыйлап ортаға, бақытқа барды салайық. Адина, енді я көрдік, шынымен де ізгі лебіздер көп айтылса кен деген ниеттер бар. 150-ден асса, 1000-ға жетсе, миллионға жетсе деген тілегіміз бар. Енді алдағы жоспар осы жоба төңірегінде. Жоба төңірегінде ары қартай осы жобамызды дамытқымыз келеді негізінде. Көбісі шыны керек кіріп, өзінің хатын қалдырудан ұялады, бірақ қаралым өте көп. Бірақ хаттар енді қаралымның деңгейіне жетпейді. Бірақ сонда да аз емес. Кіріп шығып, оқып шықсаңыздар болады, өте шынымен де қызық оқиғалар өте көп. Оны оқып, жақсылыққа жүрегіңізді ашыңыз, жақсылыққа сеніңіз. Өйткені шынымен де рахмет деп айту ол қиын емес. Сіздің рахметіңіз біреудің көңіл күйін көтеріп, кәдімгідей жақсылыққа шақыру мүмкін. Демек, егер мұңайған сәттер болса, шын жүректен сайтына кіріп, сол лебіздерді оқып, тілектерді оқып, кәдімгідей көңілге көтеріледі дейсіз ғой. Адина, көп рахмет. Енді жобаңызға біз сәттілік тілейміз. Барлық осы төңіректе жұмыс істеп жатқан қызметкерлерге де сәттілік тілейміз. Көп рахмет. Міндетті түрде жеткіземін. Бізге келіп, осындай игі бастамамен сіз бөлісіп жатырсыз. Көп рахмет. Шын жүректен алғысымызды білдіреміз. Рахмет. Иә. Құрметті көрермен, мінекей осындай ерекше жоба бастау алды. Сіз де қалт жібермей осы сайт арқылы жақын адамыңызға, ата-анаңызға, дәрігерге, білмеймін, сізге жақсылық жасаған адамға өз ризашылығыңызды, лебізіңізді білдірсеңіз әбден болады. Әріптестер, біздегі жаңа